Физика атауы гректің хюзис табиғат деген мағынаны білдіретін сөзінен шыққан. Дәстүрлі анықтама бойынша физика материя, энергия және олардың өзара қатынастары туралы ғылым болып саналады. Кей жағынан физика ең көне және бар ғылымдардың негізгісі болып есептеледі. Физиканың жаңалықтары барлық жаратылыстану ғылымдарында қолданылады. Басқа ғылымдар мәселені әдетте шектеулі бір аяда ғана қарастырады. Және олар кезінде физиканың бір бұтағы болып, кейін жаңа бөлек ғылым болған. Ұлы грек ойшылы Аристотель өз трактаттарында физиканы табиғат туралы ғылым деп айтады. Аристотельдің ілімін Абу Насыр әл-Фараби жалғастырды. Іздерін жалғастырушылар Аристотельді бірінші ұстаз, әл-Фарабиді екінші ұстаз деп санайды. Орыс тіліне физика сөзі ұлы ғалым Ломоносовтың ғылыми еңбектері арқылы енді. Осы ғалымдар жан-жақты білімдерімен ерекшеленді. Олар өз уақытында болған физика және астрономиямен қатар басқа да ғылым салаларының барлығына дерлік айтарлықтай үлестерін қосқан.